Сәлем қыздар, каналға қош келдіңіздер. Біз бүгін клярдағы шашлық дайындадық. Мінекей соусымен, соусында қолдан жасадық, өте дәмді болып шығады. Бұл клярдағы шашлық клярға аунатылып, кейіннен панировочный сухарикке аунатылғаннан кейін ішіндегі сочныйсын ұстап тұрады, ал сыртындағы сухариктің көмегімен бұл сырты күтірлік болып келеді. Ал мынау соусты да мен қолдан жасадым, өте жақсы болып шығады. Бұл сіздің үйіңізге қонақ шақырсаңыз да үйіңіздегі дастарханның сәнін келдіріп тұрады. Және үйде балалар да жақсы көреді бұны. Сондай бір дәмді болып шығады, өзіңіз жасап көріп. Кстати, қыздар, каналға жазылып, кішкентай ғана қоңыраушаны баса кетіңіздер, ол жерден бірнеше видеолар көретін боласыздар. Мінекей негізгі керек нәрсе тауықтың төс еті, екеуін алдым мен, осылай қылып төрт бұрышты қылып турап, одан кейін балғар бұрышы керек болады. Ал енді клярға не керек? Ұн керек, жұмыртқа керек және су керек. Қайсысы қанша грамм керек екенін қыздар мен описанияға толық жазып кететін боламын. Ал енді мариновкаға соевый соус керек, приправа керек для курицы. Сосын ет керек, жаңа болғар перец керек деп айттым ғой. Ал енді соусқа майонез керек, кетчуп керек, корнишон керек, 3-4 штук. Корнишон жоқ болса, кәдімгі огурцы соленый жарап жатыр. Одан кейін мынау петрушка керек. Аунатуға сухарик керек болады. Соның барлығын мына спашкаға түйрейтін боламыз қазір біз. Аса ұзын емес, аса қысқа емес, орташа спашка. Ең бірінші клярын дайындаймыз. Оның үстіне жұмыртқаны құямыз, суды құямыз да венчиктің көмегімен осылай араластырамыз. Суды аздап ақырын құйып отырыңыздар, комок болып қалмасын, бір келкі масса болғанға дейін араластырыңыздар. Міне мынандай аса қою емес, аса сұйықта емес, бір кефир сияқты болады шамамен. Содан кейін бұны ары алып қоя тұрасыздар. Келесі кезекте үлкенде ыдысқа етімізді саламыз. Етті мариноваттауды бастадым мен қазір. Етімізді салып, оның үстіне мынау окорочканың приправасын саламыз, қолымызбен мұжимыз. Қыздар, осы жерде тұз қосыңыздар. Мен тұз қоспадым, өйткені тұз жемейтін адам бар үйде. Содан кейін соевый соустан құямыз да, оны жақсылап тұрып араластырамыз. Оны целлофанмен жауып қоямыз одан кейін 20-30 минутқа. Мінекей осылай қыздар. Енді соусты жасауға кірісеміз. Соусқа мінекей мынау петрушкамызды ұсақтап тұрып тураймыз. Турап ыдысқа салып, оның үстіне кетчупымызды саламыз. Шамамен 2-3 қасық. Оның үстіне біз майонезімізді саламыз. Бұл соус қыздар. Бір қасықтай майонез саламыз. Енді мынау корнишон. Корнишонды через терка өткіземіз. Кішірегінен өткіземіз. Араластырған кезде мынандай бір әдемі, сондай жақсы дәмді соус шығады. Мынау панировочныйымызды, сухаригімізді жайпақтау ыдысқа салып қоямыз. Қыздар, келесі жолы мен чеснокпен және аджикамен мариноваттайтын түрін жасайтын боламын. Осы жолы жасай алмадым, үйде жемейтін адам бар өйткені. Мінекей, ол чеснокпен жаңағы аджикамен жасалатын тіптен дәмді болады. Міне қыздар, енді бұны спашкаға түйрейміз. Бірінші еттен түйрейміз, одан кейін жаңағы балғар бұрышын түйрейміз, тағы да ет, общем 3 ет, 2 балғар бұрышы кезектетіп осылай түйреп шығатын боласыздар қыздар. Келесі жолғы жасағанымды міндетті түрде көріңіздер. Жаңағы аджика мен чесноктан хорошо. Өтті дәмді қыздар. Мінекей, арасы кішкене ашық болсын. Өстіп қойып отырасыздар. Енді жаңағы клярымды мен осы банкіге салып, шайқап жібердім дағы. Жаңағы дайын тұрған шашлығымды осыған малып алдым. Бір рет малып алып,
жаңағы панировочный сухарикке осылай аунаттым. Міне сухариға аунаттым. Барлығы өздеріңіз көріп тұрғандай, түкте қиындығы жоқ, қыздар, өте оңай. Және дастарханның дәмін керемет келтіреді, қыздар. Дастарханның сәнін келтіреді. Дәмі де керемет. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай. Енді келесі кезекте табаға майымызды құйып, кішкене көбірек құйып, сіздерге көрініп тұр ғой. Содан кейін 4-5 бірақ саласыздар. Міне осылай. 4-5 саласыздар. Бұл қызарсын. Қызыл алтын түстес болып, міне мынандай болып қызарсын сәл-пәл. Көрдіңіздер ғой? Өстіп алып отырасыздар. 3-4 минуттың ішінде қуырылып шығады. Тіпті 4 минутқа да жетпейді. Мінекей, бұл өйткені мариноватталған ғой. Өте жақсы. Міне қыздар, біздің шашлығымыз дайын болды. Соусы дегеніңіз тіпті керемет. Келесі жолы қыздар, соус та басқаша болады. Мариновка да басқаша болады. Мен сіздерге келесі жолы басқаша түрін көрсететін боламын. Мінекей, каналға жазылып, кішкентай қоңыраушаны баса кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын, қыздар. Қыздар, өздеріңіздің мүмкін үйде өздеріңіз жасап жүрген боларсыздар. Комментарийға жаза кетіңіздер. Өздеріңіздің кеңестеріңізді бере кетіңіздер. Бұған тағы бірдеңе қосса, одан да дәмді болады деген, может, өздеріңіздің ойларыңыз бар шығар. Сіз білгенді елдің бәрі білсін, басқа да білсін. Сау болыңыздар, қыздар.